Бұрынғы облыс әкімі Елеусін Сағындықовтың кітабы жарық көрді. Шымның жүзі деп аталатын еңбектен қарапайым ауыл баласының елінің елеулі тұлғасына айналу жолын ғана емес, зұлмат соғыстан кейін туған ұрпақтың өмірін көруге болады. Кітап 600 данаға жуық тиражбен шықты. Ал таныстырылымы бүгін Жұбанов университетінде өтті. Айтып өтейік, автор аталған оқу орнының түлегі. Жиынға Елеусін Наурызбайұлымен бірге оқыған достары да қатысты. Жанымда сөңкімде Абайдың сөзі, шығармалары әр уақытта жүріп қайда барсам да. Сонда жаңа Абайдың айтқаны бар, осы жасқа келгенше жақсы өмір сүрдік пе, жаман өмір сүрдік пе, бірталай жасқа келдік. Оны өзің алып қойып айтқан екен. Мен ақ қағаз бен қара сияны ермек қылып, ойыма келген заттарды жазайын. Содан біреу сөзді алса, алар, я оқыр, алмай оқмаса, өз сөзім өзімде қалар деген. Ай, мен жаңа Абай қыса бұнындай ойға келгенде бәрін жазып, ондай менің құдіретім жоқ. Жаңағыдай сосын ойладым, өз тарихым жазайын. Өмір баяндық естісе деп, жаңағы, ізі қалсын балдарға, немерелерге деп.